Біргана кейіпкермен түсірлетін толық метражды фильмдер бар. Бұл жанр кино индустрия өкілдер үшін күрделі, ерекше бағыттардың бірі. Түсірілім алаңында топпен жұмыс істегеннен гөрі фильмді бастан аяқ бір актермен түсіріп шығу әлде қайда қиын. Десе де кино әлемінде жалғыз кейіпкері бар шедевр дүниелер жетерлік. 2011-жылы 6 Оскар, 8 Вафта, 3 Алтын Глобус және басқа да көптеген беделді жүлделердің иегері атанған 127 сағат фильмінің өн бойында бір ғана кейіпкер бар. Альпинист Арон Ралстонның басынан кешкен оқиғаларының желісімен түсірілген фильмнің прокаты 61 миллион ақш долларын жинады. Оқиға желісі бойынша саяхатшы айдаладағы каньондарды зерттеп жүріп, таршатқалдың арасында қалып қояды. 127 сағатын сусыз, ұйқысыз, тамақсыз өткізіп, өлім аузынан қалады. Күрмеуі қиын жолдан аман қалған ол кейін өзінің автобиографиялық кітабын жарыққа шығарады. Бестселлер бойынша түсірілген туындыда басты рөлді сомдау әйгілі Голливуд жұлдызы Джеймс Франкоға бұйырады. Я уже 24 часа в ловушке. Я скоблю камень. Мне нельзя замерзать. У меня осталось около 150 миллилитров воды. Должен дотянуть до завтрашней ночи, если повезет. Вот и все. Бір актер, бір локация. Тартабытқа қамалған Пол Конрой өлім мен өмір арасында арпалысады. Режиссер Родриго Кортестің шым-шытырыққа толы фильмі тірідей көмілген деп аталады. Актер Райан Рейнольдс ойнаған кейіпкердің тағдыры қалай шешілетінін көру үшін көрермен 95 минут бойы экран алдынан тапжылмай отырады. Бұл фильмді көрген әрбір адамның көкейіне кейіпкердің орнында болсам не істер едім деген заңды сұрақ туары сөзсіз. Мың айтқаннан бір көрген артық дейді. Көрде қамалған кейіпкердің өмір үшін күресін көргіңіз келсе, киноны көруге кеңес береміз. Үміт оты сөнбейді, тіпті үнді мұхитының қақ ортасында өзге тірі жансыз жалғыз қалсаңызда. Роберт Редфорд сомдауындағы кейіпкер анда-санда өз-өзімен тілдескені болмаса, фильмде диалог мүлдем жоқ. Кино желісі бойынша кеме аударылып, ас сусыз қалған Чендер акулалармен арпалса жүріп, өлім аузынан қалады. Басты рөлді сомдаған актер Роберт Редфорд Алтын Глобус жүлдесінің ең үздік ер номинациясына ұсынылса да кино прокат ақталмаған. Десе де шытырман оқиғалы туындыға киносүйер қауым оң бағасын берген. Вирджиния Джин терпит бедствие. Прием. Пидің ғұмыры. Кішкентайынан зообағы бар әкесінің жанында жүріп, жан-жануарлармен тіл табысып өскен баланың басынан кешкен оқиғасы. Пидің отбасы зообақпен бірге Канадаға мұхит асып көшеді. Жолшыбай мінген кемелері аударылып, жасөспірім Пи құтқару қайығының арқасында аман қалады. Алайда ол жалғыз емес, азулы жыртқыш жолбарыспен бір қайықты бөлісуге мәжбүр болады. Мұхит ортасындағы өлім мен өмір үшін күресте кім жеңетінін көру үшін Пидің ғұмырын тамашалаңыз. 2001 жылы Оскар жүлдесінің 11 номинациясын жеңіп алған фильм әлемдік прокатта 610 миллиард ақш долларын жинаған. Бір кейіпкерлі фильмдер топтамасын ұсынғанда «Изгой» фильмін айтпай кетуге болмас. Туындыда Чак Ноланд аралда болған апаттан кейін тірі жансыз 4 жылдан аса уақытын жалғыздықта өткізгені туралы баяндалады. Кейіпкердің аралдағы өмірі мен оның сол рөлді сомдауы көрерменді елтіп әкетеді. Фильмі 2000 жылы шыққан, режиссері Роберт Земекис. Есть кто живой?